Қарағанды облысының Жаңарқа ауданында шағын және орта бизнес жанданып, отандық өнім өндіру көрсеткіші артып келеді. Бүгінде аудан бойынша 1400-ден астам адам кәсіпкерлікпен айналысады. Атасу кентінің тұрғыны Гүлмира Құсайынова өз ісін жолға қойып, бірнеше адамды жұмыспен қамтып отыр. Гүлмира Құсайынова жұмыспен қамту бағдарламасы арқылы кәсіпкерлікке баулу курсынан өтті. Сөйтіп мемлекеттік қолдаумен 1 миллион теңге несие алды. Ол қаржыға қолдағы ақшасын қосып Атасудағы ескі ғимараттың бірін жөндеп, шағын кондитерлік цех ашты. Қарамағында 4 адам жұмыс істейді. Кент тұрғындары үшін 30 түрлі өнім дайындайды. Айлық орташа түсім 1 миллион теңгеден асады. Сұраныс өте көп, өйткені біздің Жаңарқа өзі не тойшыл, не қауым ғой. Осындай қонақтарына жақсы нәрсе алғылар келеді. Әрі бағасы тиімді халыққа. Енді алдағы уақытта осы мемлекеттік бағдарламаға тағы да қатысып, грант алам ба деген үміттемін. Жалпы аудан бойынша 1470 шағын және орта бизнес нысаны бар. Онда 4221 адам еңбек етеді. Кәсіпкерлік орындар тұрмыспен біте қайнасқан салалар бойынша жұмыс істейді. Сөйтіп Шалғайдағы аудан жұртшылығын жергілікті өнімдермен қамтамасыз етіп, түрлі қызметтер көрсетеді. Ақпан айының 11-індегі үкіметтің кеңейтілген отырысында айтылғандай айқындап берген басым бағыттардың бірі шағын және орта бизнесті өңірлерде дамыту. Осы бизнес саласында шағын және орта бизнесті кеңейтуге арналған жобаларды әзірлеп, екінші деңгейлі банктерге ұсынудамыз. Гүлмирасында тасы өрге домалаған азаматтар енді кәсібін кеңейту үшін қайта мемлекеттік бағдарламаларға қатысады. Ал жыл басынан бері аудан бойынша жаңа 14 жоба қабылданып, алдағы жас іске қосылады. Шағын және орта бизнестің қарқын алуы халықтың әлеуметтік ахуалын жақсартып, отандық өнім көрсеткішін арттыруға оң серпін бермек. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.